Міне, енді жаттығу жасайсыңдар. Ай, аяқта жаттығу жасайсыңдар. Сен Молодец, жаттығу жасадыңдар. Ойыннан өтті. Отыра екі орындықты қазір көрсетемін сендерге. Содан тез-тез істесеңдер, сендер өтесіңдер. Енді атқа шабасыңдар. Көзім ілініп барады, сені ұмытып барады, аздаған сағаттар қалды, тыныш, тыныш. Көзім ілініп барады. Енді сендер кашиляға кәсендесіңдер, тез-тез бірақ. Енді біз пойыз боламыз, 5 рет площадканы айналамыз. Ойбай, 1 сағат өтті. Шаршамайды екенсің, молодец. Үйде болсын енді. Қазір сен екеуің текпе-текке өтесіңдер. Тез ба? Тез емес, бірақ тез жүрулерің керек сәл. Енді екеуің шайқасасыңдар. Мынау Елес. Аты бұның Ақсұңқар емес, бірақ сұңқар болып кетті Елес. Аналар қайда, мен ұрып кетті ғой, ана олар. Лан бар, тастайық. Елес қайда? Қалайсыңдар? Мыналарға не болған, мыналар мені көрмей ма, не Елеспін ба мен онда? Ал біздің ойнағанымыз көп емес па? Қара-қара. Сенікі көк? Көк. Алексам! Нан бар, кім қиынып жатыр көк? Мен соны Елеспін, Лақтыр көрейін. Мен де. Мынаны кім сақал? Лақтырар. Немене кім ол? Мені ешкім көрмейді, мен мені ұрсаңдар да бақпайды. Өйткені мен елеспін да. Кукари ку-ку. Не болды соншама, мектепке келмей жүрсің, 1 апта болды ол мектепке келмегеніңе. Мектепке ендігі жол кел, мақма? Мақұл, жарайды. Бірақ онлайн болады, үйіңде компьютермен шұқыла, мақма? Давай онда. Окей, ағай, болды. Терісіге тұрып алған, не үлкен болмап қорқасың ба? Қорықпаймын да. Мен мықтым. Майдам. Сумка майдам. Көрсетейін ба? Екен. Папа шақырып. Досым, жүрсей. Досым. Тоқта, мен де аруақпын, білесің ба? Есін, аналар мені де көрмейді. Онда үстіңе киініп ал да шық, мен бара берем. Кеттік. Ау. Кеттік. Зат алу керек қазір. Аналар біз көрмейді, иә? Иә, кеттік. Олар сені өлтіріп кетті негізі. Оларды да негізі өлтіру керек. Кеттік, зат ұрлаймыз. Кеттік, зат ұрлайық. Зат ұрлаймыз. Ал, менің затым міне.